Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің ана тіл сабағына назар аударып, жақсылап, кітап дәптерлеріңді шығарып, жақсылап назар аударып отырады дегенге сенімдемін. Ал балалар, онда ненің суретін байқадыңдар? Кімнің суреттері тұр мұнда? Бұл адамдар не істеп жатыр? Әрине балалар, бұл адамдар ағаш егіп, ағаш отырғызып жатыр. Ағашты қай мезгілде егеміз балалар? Ағашты 5-ші және 10-ші айдың бастапқы аптасында отырғызады екенбіз. Елбасының шешімі бойынша 5-ші және 10-ші айдың бастапқы аптасының 6-ші күнінде отырғызады екенбіз. Ал балалар, тағы да ненің суретін байқадық қараңдар. Жақсылап назар аударайық. Бұл қай мезгілде болатын іс-әрекет? Көз мезгілінде болады екен. Көз мезгілінде егін жинап жатқан науқандық жұмыс екен. Қане балалар, енді мына суретке назар аударайық. Бұл қай мезгілдегі адамдардың еңбегі сияқты? Әрине, жаз мезгіліндегі адамдардың еңбегі екен, яғни қой бағып жүрген адамның суреті екен. Ал балалар, мұнда қандай? Қай мезгілдің еңбегі сияқты? Қай мезгілді атқарып жатқан жұмыс сияқты? Әрине, қыс мезгіліндегі адамдардың қар күреп жатқан жұмысы екен. Ал балалар, мына суретке қарап отырып біз жылдың 4 мезгілінде адамдарда қандай да бір жұмыстармен, өзіне сәйкескен жұмыстармен әрекеттеніп, сол еңбегін жасайды екен. Олай болса балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы маңдай тер екен. Барлығымыз дәптерімізге маңдай тер деп тақырып қояйық. Тақырыбы маңдай тер. Дәптерлеріңе тақырып қойыңдар. Бүгінгі сабақтың мақсаты мәтін және әңгімелердегі негізгі ойды баяндап, жаңа сөздердің мағынасын ашып, үстеу сөздерді ажырата білу. Бұл бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты болып табылады екен. Ал балалар, енді мына оқулықтарыңның 97-ші бетіндегі маңдай тер деген мәтінді оқитын боламыз. Мәтіннің оқылуының неше түрлі үлгісі бар, соның ішінде біз мұғалімге еріп, еліктеп оқу үлгісі бойынша оқитын боламыз. Балалар, дайынбыз ба? Ал дайын болсақ, бастаймыз. Маңдай тер. Ата, мынаны қараңызшы, былтыр отырғызған көшетім. О, менен биік боп кетіпті. Жасыл желек жая бастаған жас алма ағашына қызыға қараған кішкентай олжастың үнінде таңданудан көрі қуаныш басым. Өз еңбегінің жанғанына масаттанып тұрған сияқты. Өскені жақсы құлыным, демек күтімі жақсы.
Былтыр жаз бою уақытлы суғарып, жақсы қарағансың ғой, деп атасы оны арқасынан қағып көтермелеп жатыр. Ал менше, аузы пұртия қалған ол жасқа атасы аңтан. Сен немене? Мен не көспедім? Әңгіме ауанын жаңа аңдаған атасы еріксіз езу тартып. Сен де өстің, деп түсіндіре бастады. Былтыр балабақшаның даярлық тобында едің, биыл бірінші сыныпты бітірдің міне. Ойың өсіп, ақылың да толысып келеді. Амандық болса. Бойым ше, мынаны қараңыз. Алма ағашының түбіне тұра қалған немересі, төбесіне қойған алақанының қырымен көшеттің діңін сызды. Расында бойы мәуіліп кеткен көшеттің түбінен ғана келеді екен. Құлыным-ау, бұл жеміс ағашы ғой. Ол тез өсіп мәуіліп, тезірек жеміс беруі керек. Сөйтіп, сыйға сый дегендей, сенің еңбегіңді ақтап, биыл болмаса да, келер жылы саған қап-қап алма сыйлауы тиіс. Алма? Келер жылы алма береме маған? Алманы естіп мәз болған Олжас, бой жайын әп сәтте ұмытып, жүзі бал бұл жайнап шыға келді. Иә, құлыным, амандық болса, келер жылы бұл көшетіңнің жемісін жейтін боласың. Бұл сенің өз қолыңмен отырғызған алғашқы жеміс ағашың, алғашқы маңдай терің. Жаратқан ием бұйыртып жегізсін де, ол үшін сен биыл мұны да жақсылап, күтіп баптап, жаз бойы суғарып тұруың керек. Діңі мен жапырақтарына қас көй зиян кестерді жолатпауға тиіссің. Ата, маңдай тер деген не? Ә, маңдай тер деген бе? Маңдай тер дегенің сенің осы жеміс ағашының жайқалып өсуіне төккен терің, сіңірген адал еңбегің. Атамыздан қалған табан ақы маңдай тер деген сөз бар. Міне ала жаздай осы бау бағымызды күтіп баптап, сары күзді жинаған жемісіміз, екеуіміздің табан ақы маңдай теріміз, яғни өзіміздің таза еңбегіміздің төлеуі болып саналады. Демек, өзіміз егіп, өзіміз өсірдік, өзіміз жинадық. Ешкімнен сұрап та, сатып та алған жоқпыз. Рас қой? Иә, ендеше біліп қой, табан ақы маңдай термен тауып жеген астан дәмді ештеңе жоқ. Бақыт дегенің де сол еңбегінің жануы. Маңдай теріңнің жемісін жеу деген сөз балам. Атасының салиқалы сөздері көңіліне қанат бітірген кішкентай Олжас қолына шап-шағын күрегін алып, алма ағашының түбін қопсытуға кірісіп кетті. Кішкентай немересінің құлшынысына көңілі сүйсінген атасы да кетпенін иығына асып, саяжайдың екінші жағына аяңдады. «Иә, Раббым, кішкентай бағбаныңның талабына өзің медет бере көр». Ал балалар, енді біз мәтінді оқып беттік. Осы мәтіннің ішіндегі біздерге бұрын соңды таныс емес жаңа сөздер бар. Осы жаңа сөздерді біз дәптерлерімізге теріп жаза қояйық. Ал балалар, енді мен осы мәтіннің ішіндегі жаңа сөздерді теріп жазып келдім. Сендер қандай сөз тапты екесіңдер, сәйкестіріп көрейік. Менің жазғым, мұғалімнің жазып келген жаңа сөздерімен танысайық. Көтім, аула, көшет, бағван, маңдай тер, табан ақы, дін, масаттану, салихалы. Мұғалімдерің мәтіннің ішінден осындай жаңа сендерге таныс емес сөз бар деп жазып келді. Өздеріңнің жазған сөздеріңмен сәйкестіріңдер балалар. Ал балалар, күтім деген сөз, баптау, күту деген ұғым білдіреді екен.
аула, үй айналасындағы құрылыс төңірегіндегі жер деген ұғым білдіреді екен. Көшет. Балаларым, мынау көшет деген ашық не қалқаланған жерге көшіріп отырғызу үшін өсірілетін жас өсімдік екен. Мұғалімдерің сендерге көшетті денелей алып келді. Балалар, мынау біздің күзде және көктемде өсіретін көшетіміз осы екен. Осыны біз отырғызып, жақсылап суғарсақ, биік ағаш болып өседі екен. Бағбан, бау-бақшаны күтіп баптаушы адамды бағбан дейді екеміз. Маңдай тер, ағаштың өсуіне төккен терің, яғни сенің еңбегің екен. Табанақы, еңбегінің өтеуі. Дің, ағаштың жапырақтарын беретін сабақтың бөлігі. Балалар, жаңағы көшетте біз көрдік, иә, көшет деген мынау болды. Осының діңі деп біз нан айтады екенбіз. Нанның барлығы дің болады екен. Бұлар бізге жапырақ беретін бөлігі екен. Масаттану, қуанушылық, масайраушылық деген ұғым білдіреді екен. Салихалы, біз көбінесе салихалы адам деп айтып жатамыз. Сол салихалы деген сөздің мағынасы естияр, орнықты, салмақты, ой тоқтатқан деген ұғым білдіреді екен. Ал балалар, оқып түсінгендерің бойынша жақсылап, ойланып, қорытынды жасайық. Мұғалімдерің сендерге бірнеше сұрақ дайындап келді, сол сұраққа жауап беріңдер. Жауапты үйлеріңде отырған ата-аналарыңа, немесе аға әпекелеріңе, қастарыңда отырған соларға жауап беріп отырыңдар. Сонымен қатар мұғалімнің жауабына да назар аударып, сәйкестіріп отырыңдар жауаптарыңды. Сұрақтар. Олжас неге қуанды? Ойланыңдар. Олжас неге қуанды? Ал мұғалімдердің жауабын тыңдайық. Ол өзінің былтыр отырғызған көшетінің биік болғанына қуанды. Келесі сұрақ. Атасы Олжасты неліктен көтермелеп мақтады? Ойланып жауап береміз балалар. Былтыр жаз бойы уақытлы суарып, жақсы қарағансың ғой деп атасы оны көтермеледі. Келесі сұрақ. Олжас неліктен бұртия қалды? Мен неге өспедім деді? Олжастың жүзі неліктен бал бұл жайнады? Жеміс ағашы келер жылы алма бере бастайды дегенде естіп, Олжастың жүзі бал бұл жайнайды. «Я, Раббым, кішкентай бағбаныңның талабына өзің медет бере көр» деп неліктен тіледі. Ойланамыз балалар. Кішкентай немересінің құлшынысына көңілі сүйсінген атасы немересіне тілек тіледі. Келесі сұрағымыз. Әңгіменің басқа кейіпкерлерінде кімдер болды? Ойланамыз. Кім болған балалар? Атасы және немересі Олжас болған екен. Жаңағы сөзіміздің мағынасы екен. Ал балалар, мына берілген сөздерді мағыналас сөздермен жалғастырамыз.
құлшыныс деген сөз берілген. Осы құлшыныс деген сөздің мағыналас сөздері талпыныс, талаптанушылық, ұмтылыс, тырысушылық деген мағына береді екен. Келесі сөзіміз мәуелеу деген сөз. Мәуелеу дегеніміз биіктеу, асқақтау деген ұғым білдіреді екен, мағына білдіреді екен. Келесі сөзіміз масаттану. Масаттану деген сөзіміз мақтану, бөлісу, бөсу деген мағына білдіреді екен. Ал балалар, енді келесі тапсырмамыз мәтіннен тірек сөйлем табамыз. Жаңа оқыған маңдай тер деген мәтіннің ішінен тірек сөйлемді табамыз. Болса, тірек сөйлемді тауып жаза қойыңдар, немесе айтып берулеріңе де болады. Ал балалар, мұғалімдерің тірек сөйлемді тапты. Тірек сөйлем мәтіндегі тірек сөйлем дегеніміз мынау екен. Маңдай тер деген сенің осы жеміс ағашының жайқалып өсуіне төккен терің, сіңірген адал еңбегің. Яғни, осы мәтінді толықтап бір сөзбен түсінік беріп тұрған сөйлем екен. Ал балалар, енді біз келесі тапсырмаға көшеміз. Жа, балалар, мәтіннің ішіндегі қарамен жазылған сөздерді теріп жаза қойыңдар. Теріп жаза қойыңдар. Жазындар ма, балалар? Жазған болсаңдар, осы жазған сөзімізге сұрақ қоямыз. Қарамен жазылған сөздер бұлтыр, бойыл, тез, тезірек, келер жылы, жаз бойы, ала жаздай. Мәтіннің ішінде қарамен жазылған осындай сөздер бар екен. Бұлтыр сөзіне сұрақ қоямыз, балалар. Қашан. Бұл сөзіне сұрақ қоямыз. Қашан. Тез сөзіне сұрақ қоямыз. Қалай. Қалай жеттің, тез жеттім деп айтамыз, е балалар. Тезірек. Сұрақ қоямыз. Қалай. Келер жылы деген сұрақ қоямыз. Қашан. Жаз бойы сұрақ қоямыз. Қашан. Ала жаздай сұрақ қоямыз. Қашан. Ал балалар. Сендер де осылай сұрақ қойдыңдар ма? Ал келесі тапсырмаға көшеміз. Сөзді оқиымыз, балалар. Тез, тезірек. Нені білдіріп тұр? Ойланамыз. Қимылдық түрлі белгісін білдіріп тұр екен. Жаз бойы, ала жаздай,
келер жылы нені білдіріп тұр балалар? Мезгілін білдірген екен. Оқиымыз. Ол тез өсіп, мәуелеп, тезірек жеміс берді. Нені білдіріп тұр балалар? Жаңағы ол жастың еккен ағашы, отырғызған ағашы мәуелеп өсіп, жеміс бергенін білдіріп тұр. Ол жас мақсатына жетті ме балалар? Жетті, олай болса, мақсатын білдір деген екен. Ал балалар енді біз мына жерде тез-тезірек нені білдірді? Қимылдың түрлі белгісін білдірді. Жаз бойы ала жаздай келер жылы нені білдіріп тұр? Мезгілін білдірді. Ол тез өсіп, мәуелеп, тезірек жеміс берді. Несін білдірді? Мақсатын білдірген екен. Ал олай болса балалар, жақсылап ойланамыз. Үстеу дегеніміз не? Осыған қарап отырып, біз үстеудің ережесін қалай шығаруға болады? Ойланамыз балалар. Ал балалар ойландық па? Жау олай болса, үстеу дегеніміз қаймылдың түрлі белгісін, мезгілін, мекенін, себебін, мақсатын білдіретін сөз табы екен. Жау оның сұрақтары. Қашан, қалай, қанша, қайда, қайдан, не себепті, не себептен деген сұрақтарға жауап береді екен. Ал балалар енді оқулықтың 99-ші бетіндегі 12-ші тапсырманы орындаймыз. 12-ші тапсырмаға қараймыз балалар. Ал балалар, қарадық па, көрдік пе? Жә, мақсатын білдіретін үстеулер жазамыз. Мақсатын білдіретін үстеулерді жазамыз. Қасақана әдейі. Сын қимылын білдіретін үстеулер жазамыз. Абайсызда. Баяу. Тез деген сөздер бар екен. Жа, енді балалар, күшейткіш мағына білдіретін үстеулерді жазамыз. Ең, аса, аса, және де өте деген сөз бар екен. Жа, балалар, енді мезгілін білдіретін үстеулер
таңертең бүгін деген сөз бар екен. Балалар мекенін білдіретін сөздер жоғары, төмен, ілгері деген сөз бар екен. Жа, барлығымыз осылай орындадық па, балалар? Ал балалар енді сабағымызды қорытындылайық. Маңдай тері мәтіні бойынша біз балалар мына жерде төрт мезгілдің әр мезгілдің өзіне сәйкескен еңбектері туралы, жұмыстары туралы білдік. Ал онан кейін бүгінгі мәтіннен біз жаңа сөздермен таныстық. Сөздердің мағыналарын білдік, толықтадық. А сонымен қатар мәтіннің ішіндегі берілген сөздерге сұрақ қоя білдік. Сонымен қатар үстеу дегеніміз не екенін түсіндік. Оның сұрақтарымен таныстық. Соған сәйкес тапсырмалар орындадық. Жа, олай болса балалар, бүгінгі сабағымызды бір мақалмен түйіндейік. Осы маңдай тер деген мәтініне байланысты бүгінгі оққан мәтініміздің ішіне сәйкескен бір-бір мақал жаза қойыңдар. Балалар, мына жерде естеріңе сала кетейін. Маңдай тер мәтінінің ішінде біз олжастың отырғызған ағашы және ол отырғызған ағашынан алған өнімі. Алма өсірген. Осыны да есімізге сақтай отырып, бір-бір мақал жазамыз. Балалар, мақал жазып болдық па? Ал мұғалімдерің сендерге бір мақал жазып келді. Еңбегің өнімді болса, көңілің сенімді болар деп сабағымызды түйіндейік. Осы мақалды есімізден шығармайық. Ал балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырмаға 99-шы беттегі 13-шы тапсырманы орындаңдар. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Кездескенше балалар, сау болыңдар.